Бұл дүниеде бар саланы қамтыған бір мамандық түрі бар. Оның қоғамдағы сипаты да әр түрлі кейіпте көрінеді. Біреулер оны ғылым деп атайды. Бір қарасаң, ол тіршіліктің қайнаған көрінісін көз алдымызға келеді. Біреулер оны романтика деп түсінеді. Ал біреулер нағыз шығармашылықтың алаңы деген тұжырым жасайды. Оның дерек көздері газет, журнал, радио, теледидар, ғаламды торлаған ақпарат көздері. Ол журналистика саласы. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Біз журналистер күніне орай арнайы репортажымызда осы сала төңірегінде сыр шертпекпіз. Журналистика қиындығы мен қызығы мол, жан-жақты білімді талап ететін жауапты сала. Журналист өз шығармашылығы арқылы қоғамға да, адамға да қызмет ететін, қашанда жаңаның, жаңалықтың жақтаушысы, қолдаушысы болатын мамандық иесі. Басынан сан қиындық көрсе де, өзінің емес, өзгенің мүддесі үшін жанын салып тер төгетін осынау қызмет иесінің еңбегі ешқашан елеусіз қалмаған. Оған халық куә. Қазір әлемде журналистика саласының маңызы арта түсті. Соған орай, журналистерге де үлкен-үлкен сыйлықтар, атақтар берілетін болды. Біздің елімізде де журналистердің кәсіби мерекесі болып, арнайы күн белгіленді. Елбасымыз да осы мереке қарсаңында елдің әлеуметтік-экономикалық және қоғамдық саяси дамуын ақпараттық тұрғыдан қамтамасыз етіп жүрген бұқаралық ақпарат құралдарының елеулі рөлін ескеріп, Қазақстан Республикасы президентінің бұқаралық ақпарат құралдары саласындағы сыйлықтарын беру, гранттарын тапсыру және алғысын жариялау жөніндегі қоғамдық комиссияның ұсынысын қабылдады. Ресми өкімге қол қойды. Журналистерге бөлінген көңіл тек бұлған емес. Мәселен, таяуда Алматы қаласы әкімшілігі тілдерді дамыту басқармасы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арнайы байқау ұйымдастырды. Аталған байқауда тілдің бүгінгі ахуалын айнытпай жеткізе білген, ана тіліміздің мәртебесін арттыру жолында жасалған журналистік репортаждар мен мақалалардың иелері марапатталды. Отандық телеарналар мен радионың, сондай-ақ газет журналдардың тілшілері қатысқан байқауда асыл арнаның журналистері де бой көрсетті. Ұйымдастырушылар тарапынан асыл арнаның рухани сананы қалыптастыру, ұлттық идеяны дәріптеу жолындағы өнімді жұмыстарына алғыс айтылып, кішігірім сыйлықтар табысталды. Шарамыз бұл мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары деп аталады. Бұл дәстүрге айналған осы мына мемлекеттік тіл саясатын насихаттауға жалпы мынау тілдегі ең өзекті деген тақырыптарды көтеріп жүрген журналистердің арасында осы төл мерекелерінің қарсаңында өткізілетін бұл үлкен сайысымыз. Еліміздегі айтары айқын, тәлімі терең, 40-қа жуық бұқаралық ақпарат құралдары қатысқан айтулы байқау 4 номинация бойынша марапатталды. Үздік тележурналист, үздік радиожурналисі, үздік интернет тілшісі, үздік баспасөз тілшісі секілді номинациялардың өз жеңімпаздары анықталып, қалалық тілдерді дамыту басқармасының арнайы тағайындалған сыйлықтарын еншіледі. Журналистер күніндегі алғашқы марапаты, бірақ соңғысы емес, мен анық білемін. Журналистика жайлы сөз қозғап жатқаннан кейін ең алдымен қазақ баспасөзінің тарихына көз жүгіртіп өткен жөн болар. Қазақ баспасөзі 19-шы ғасырдың 2-ші жартысы мен 20-шы ғасырдың 1-ші жартысында қалыптасты. Қазақ журналистикасының сол кезде халықтың саяси ой-пікірін оятып, дүниетанымын байытуға едәуір әсері болды. Көкірегінде өр рухы қайнап шыққан ұлт зиялылары басына төнген қауіп-қатерге қарамастан газет шығаруға, ақпарат таратуға, үгіт-насихат айтуға белсене кірісіп, баспасөздің дамуына ерекше күш салды. Ойымызды алаш арыстарының мына дерек сөздерімен қуаттасақ. Қай елдің баспасөзі мықты болса, сол елдің болашағы зор. Міржақып Дулатов. Газет халықтың көзі, құлағы, һәм тілі. Адамға көз, құлақ, тіл қандай керек болса, халыққа газет те сондай керек. Газеті жоқ жұрт басқа газеті бар жұрттардың қасында құлағы жоқ керең, тілі жоқ мылқау, көзі жоқ соқыр секілді. Ахмет Байтұрсынұлы.
Газеттің әлеуметтік қоғамдық өмір саласындағы алатын орны қызметін нақты бағалаудан туындаған. Алдымен аударма ретінде шығып, бірте-бірте дербес газет дәрежесіне дейін жетіп, қазақ тілінде шығарылған Түркістан улайаты газеті мен Дала улайаты газеті қазақ баспасөзі тарихының алғашқы беташарлары деп есептелінеді. Оның ізімен пайда болған Серке, қазақ газетінің Айқап журналының қазақ баспасөзін дамытудағы орны ерекше. Енді ол журналистиканың тарихына кететін болса, тереңдеп кетеміз ол. Кешегі ол қазақ газетінен бері қарай Дала улайаты бар, басқасы бар. Осы журналистиканың біздің ұлттық журналистиканың ең бастауы кәдімгі. Қайдан келеді десек, ол үлкен әңгіме. Одан бері қарай келетін болсақ, мына біздің ұлттық журналистика ол әрісін әрі бір мынау Алашорданың тұсында өте дәуірледі. Мынау біздің алаштың ардақтылары, мына Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Үсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаев кете береді ғой. Міне осы тұста біздің ұлттық журналистика дәуірледі. Бұл кәдімгі шын мәнінде ұлттың мәселесін, елдің мәселесін жазды. Мысалы, бір ғана Міржақыптың өзінде 28 бүркеншік аты болған. Міржақып Дулатовтың өзінде. Көрдіңіз бе? Міне солай жазған. Мысалы, енді Әлихан Бөкейхановтың өзінде 40 баласы деп, басқа 50 баласы деп көп енді. Мысалы, осылардың барлығы мына ұлттық журналистиканың әлгі кәдімгідей бір қайта өрлеу бір дәуірі, бір кезеңі болды бұл. Қазақ баспасөзі осылайша шоқ жұлдыздай жарқырап жанды. Сөйтіп басталған қазақ журналистикасы тәуелсіздікке дейін сүйретіліп келіп, ел егеменді болып, еңсесін түзегенде бұғаудан босаған тұлпардай қайта арындап шапты. Соның арқасында қазақ тілін, дінін қайта танып, Алтай мен Атыраудың арасындағы жұрт бір-бірінің хал-ахуалын біліп тұратын дәрежеге жетті. Тәуелсіз Қазақстанның атқамінерлері мен қойнауындағы дархан халықтың арасы байланысқа түсті. Яғни, биліктің бұйрығы халыққа, халықтың мұңы билікке жетіп отырды. Осылайша баспасөз ауқымын кеңейтіп, қадірін арттыра түсті. Қазақ журналистикасының кешегі күндегі жай-күйі осылай басталған еді. Енді бүгінгі таңдағы журналистикаға тоқталсақ, біз қазіргі баспасөздің, яғни газеттің жағдайын білу мақсатында Алматы қаласындағы Алматы ақшамы газетінің редакциясына бас сұқтық. Алып қала Алматының тыныс тіршілігімен біте қайнасып келе жатқан газеттің қызметкерлерімен жүздесіп, жұмыс барысын көрдік. Газет журналистерінің де өмірі қызық қой. Қызметтеріне қарасақ, қайнап жатқан ақпаратты шөмішпен сабыр бап, тұзын қосып, дәмін келтіріп, баласына тамақ ұсынған анадай халқына ақпарат ұсынып жатады. Қаламның қарымымен, ойының ұшқырлығымен, ең бастысы ниетінің түзулігімен еңбек етіп жатқан жандарды көріп, көңілің жадырап қалады екен. Ол енді мына журналистиканың өзі әрқайсысының мысалы мынау әр бір бағыты да, бір саласы да, бір әр басқа бір тақырыптарға да бейім келген журналистер болады. Мысалы бір ағымалтық журналистердің талғы мынау кәдімгі ақпаратты алып, соны тарқылдатып отырады. Мысалы да сонымен ғана қалатын тақылды құл. Мысалы да ары қарай деңгей жоқ. Мысалға интеллектуалдық деңгей жоқ. Журналист білімді болу керек. Журналист бәрін біліп тұру керек. Мысалы қазір мына ең тиімді жанр сұхбат болды ғой. Мысалы сіздер бізге сұхбаттасып отырмыз. Мысалы да бұл сұхбат деген не? Бұл сұхбат сол сұхбат беруші мен алушының екеуінің деңгейін байқататын жанр. Мысалы, білдіңіз бе? Сотта меніңше журналистің қазіргі мынау деңгейі мықты болу керек. Деген сұраққа келетін адам ол ақындар секілді, мына өнер адамы секілді. Бұл бөлек жоғары жақтан Алла берген қасиеті бар, өнерлі ерекше жандар болуға тиісті. Оның ой өрісіндегі, ойлауындағы процестер басқаларға қарағанда мүмкін бөлекше болуға тиісті шығар. Сондықтан олар эталон бола алады. Сондықтан олар соңынан елді ерте алады. Журналист, мейлі газет журналисті болсын, немесе теле журналист болсын, мынау қазақтың құдіретті сөзі бар, тілі бар, соны жақсы меңгеру керек. Мынау журналист деген сөз, мынау журналист деген жалпы қоғамдағы кейбір осындай дүбәрі топтарды, жалпы нелерді өзі мойындатушы деген адам. Дұрыс па? Соны тәубесіне келтіруші адам. Сол бағытта жұмыс істеу керек бізге, ұлттық бағытта. Әрине, ұлттық бағытта жұмыс істеу деген оңай сөз емес. Ал заман талабы, шынымен де білікті маман болмасаң,
өзіңді қоғамда дәлелдей білу мүмкін еместігін көрсетеді. Ал мықты маман қайдан шығады? Оның қайнар көзі осы сала мамандарын даярлайтын оқу орындарында жатыр. Осы орайда біз Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің деканы Сағатбек Медеубекұлымен сұхбаттасқан едік. Ағамды жалпы өзіңіз қаншама журналистерді тәрбиелеп шығарып жатсыздар. Дәл қазіргі журналистер қалай тәрбиеленуде? Қазіргі журналистердің тәрбиеленуінде негізі екі бағыт бар. Біреуі біздің факультеттің тарихынан санасақ 83 жылдан асқан уақытта орныққан дәстүрлі білім беру, оқыту, кәсіби машықтарды үйрету. Бұл оқу барысында, ғылым зерттеу барысында, әлеуметтік тәрбие тәлім беру барысында осы. Ал енді екіншісі, бұл жаңа заманауи технологияны меңгеру арқылы әлемдік кеңістікте болып отқан журналистикадағы жаңалықтарды игеру арқылы жаңа талаптар мен талғамдарға жауап беру. Аға, қазіргі журналистиканың жай-күйі қандай? Қазіргі журналистика бұрынғы қарағанда өте ілкімді, өте шапшаң және мүмкіндігі мол журналистика. Өйткені кез келген адам өзінің мына заманауи технологияны, интернет технологияны игеру арқылы көрген күйінше әлемнің кез келген нүктесіне жеткізе алады, немесе әлемнің кез келген нүктесінен ақпарат алып басқа жаққа тарата алады. Және оның бәрі мемлекеттік мүддеге, ұлттық мұратқа, халықты мақсатқа қарай икемделген, сарапталған, сараланған тұрғыда жеткізу бірінші кезекте. Сондықтан да бұл тұрғыдан келгенде ол қай тілде сөйлемесін, қандай технология пайдаланбасын, оның осы бірінші жаңағы басты ұстанымынан айнымауға тиіс. Аға, енді заманауи журналистика деген ұғым бар ма? Бола ма сонда? Заманауи журналистика дегенді қазіргі мына интернеттің пайда болғанына байланысты, әлеуметтік желілердің пайда болғанына байланысты онлайн журналистика, интернет журналистика атын әрқалай айтылады, бірақ соның бәрінде де түптеп келгенде мақсат біреу. Жаңа айтып кеттім. Ол енді қазір әлеуметтік желілердегі ақпараттарда ол журналистика деп бірден айтуға болмайды, өйткені ол адамдардың бірімен байланыс құралы ретінде ғана. Ал енді соның ішінде миллиондарға қажетті ақпараттардан жалпы халыққа тиісті ақпараттарды сараптап, саралап, түсін өткізіп барып жеткізу ол журналистиканың басты міндеттерінің бірі. Көпшілік қауым журналистиканы түрлі түсінікте қабылдайды. Әсіресе телеарна жұмысын өте оңайға балайды. Экранның ар жағында бейнесі көрінсе, аузы жыбырлап бір нәрсе айтып тұрса болды. Соны керемет дүние деп ойлайтындар да жоқ емес. Бұл біздің қоғамдағы өте қате қалыптасқан түсінік. Біз телеарнаның жұмысынан шағын көрініс беру үшін еліміздегі бас телеарна Қазақстан ұлттық арнасына бас сұқтық. Қазақстан ұлттық телеарнасы бір замандарда елдегі жалғыз арна болды. Сол салмақты сезінген журналистер де аса жауапкершілікпен қызмет атқарған еді. Соның арқасында ұлттық арна бар қазақтың сүйікті арнасына айналып, журналистері баршаға танымал болды. Бүгінде аға буынның жүгін дәстүр жалғастығымен жастар арқалай бастады. Үлкендер салып кеткенізге кішілер түсті. Үлкен абырой үшін, істелген еңбек үшін бүгіннің жастары да аянбай талпынуда екен. Ел ішіндегі жаңалықты жарыса жазып, жақсылықты жар салайтын бұл қызметкерлердің жұмыстары өте қауырт. Жалпы мен енді кішкентай кезімден кітап оқып, газет журнал оқып, телевизор көріп өстіп, сондықтан осы мамандыққа қызығып, журналистикаға келдім. Енді журналистер жалпы қоғамның тіршілігін, тұрмысын, халықтың тұрмысын жоғарғы билікке жеткізетін топ қой. Сондықтан мен де осы халықтың мұң-мұқтажын айтамын деп осы салаға келдім. Бұл сала әрине оңай емес екен. 6 жыл оқыдым осы мамандықта. Қазақ ұлттық Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде. Енді қазір сол жаймен деп қызмет жасап, алдыңғы буын ағалардан үйреніп жатырмыз. Журналистика бүгінгі күнге дейін өз маңызын қаншалықты арттырып келсе, бұдан ары қарай да дәурені жүре беретін сала екен. Халықтың көзі, құлағы, аузы болған бұл ғанибет дүниенің адамзат баласы үшін маңызы зор. Хабар түсіру барысындағы шағын уақытта түйгеніміз осы болды.